Не, Хирокс 3140 деген принтер. Мына жердегі кнопкасы қызыл жанып келген. Қызыл. Уже бұның проблемасы картриджде болып шықты. Қазір көрсетем. Егер сол қызыл жанып, егер шығармай қалса, принтерде картридждегі мындай чипі бар да. Картриджді алған кезде мынандай чип бар картридждің бас жағында. Соны мына алған кезде сол жағыңыздағы мына бірінші нені заклеить етіп қоясыз. Скотчпен ба или изолентпен ба бірдеңемен. Болды. Бар болған сол ғана. Міне осылай былай мынандай болып қызыл жанып келді. Ананы жапсырғаннан кейін нормально бәрі шығарып тұр. Қазір көрсетемін. Компьютерді шығару үшін қазір көрсетемін. Мынаны бір 5-6 секунд басып тұрасыз. Шығарады. Менде қағаз өтіп қалды қазір. Ішінде бір қағаз болған міне. Черновик қағазға шығарып жатырмын мен, бірақ астында анық көріп тұрсыздар. Несін шығарып тұр. Ішінде қағаз бітіп қалғаннан кейін қызыл жанып тұр. Осылай. Қазір көріп тастайын, ішінде қағазды қайтып салып қояйын. Болды.